Оңтүстік Африка Республикасындағы Йоханнесбург қаласында жол астындағы газ құбыры жарылып, 9 адам жарақат алды, апаттан бірнеше үй қирады, 20-дан аса көлік тасталқан шыққан. Оқиғадан кейін жақын маңдағы аудандардан тұрғындардың барлығы қауіпсіз жерге көшірілді, себебі тағы жарылыстардың болу қаупі бар. Қазір апаттың салдарымен күрес жүріп жатыр. Біз дүкенде болғанбыз. Бір кезде қатты жарылыс естіліп, көліктердің ұшып барып құлап жатқанын көрдік. Не болғанын түсінбей есіміз шықты. Соңынан жер астына газ құбыры атылғанын білдік.